Затты уақытты есептеу үшін қолданады. Әрі оны сувенир немесе интерьер әшекей ретінде пайдалануға болады. Және ол адамның көңіл күйіне жақсы әсер етеді деп саналады. Бүгін біз құм сағаттың шығу тарихымен танысамыз. Құм сағат бұл біреуі жарым жартылай құммен толтырылған, бір-бірімен тарқылта арқылы қосылған, екі сауыттан тұратын уақыт аралығын есептеуге арналған қарапайым аспап. Жіңішке сыздықтаған құм ағысы секундтер, минуттер, сағаттарды санап тұрады. Оның бір шыны сауыты босап, екінші сауыты толған уақыты әр данасында, әр түрлі болып келеді. Бұл белгілі бір құм сағатты қандай мақсатта қолдануға байланысты. Мұндай уақыт санағыштың дәлдігі оның ішіндегісінің сапасына байланысты. Әдетте шыны сауыттар әдейі күйдіріп, әбден кептіріп, електен өткізілген ұсақ түйірлі құммен толтырылады. Алғашқы материал ретінде бұдан басқа да заттарды, ұнтақталған жұмыртқа қауызын, мырыш және қорғасын шаңын да пайдаланған. Сағаттың жүру дәлдігі шыны ыдыстың нысанына, бетінің сапасына, құм түйіршіктерінің біркелкілігі мен сусымалы болуына байланысты болған. Сондықтан ұзақ пайдаланылған құм сағаттардың дәлдігі уақыт өткен сайын төмендейтін. Өткені ұсақ сусымалы есептегіштер шыны ыдыстың ішкі бетінде біртіндеп сызаттар қалдыратын. Соның салдарынан оның диаметрі үлкейіп, құм түйіршіктері де келе-келе бұрынғысынан ұсақтала түседі. Құм сағаттың біз білетін қазіргі түрі тек шынаны ойлап тапқаннан кейін пайда болғаны өзінен өзі түсінікті. Олай болмағанда мөлдір шыны ыдыстар неден жасалар еді? Десек те, сусымалы принципті уақыт өлшегіштер өте ертеде, бұдан 2000 жыл бұрын белгілі болған. Құжаттардың көрсетуі бойынша құм сағаттар Еуропада 1339 жылы пайда болған. Оларда арнайы құм ұнтағын дайындау жолдары жан-жақты баяндалған. Ертеде бұл үшін қара мәрмәр ұнтағын електен өткізіп, шарапта қайнатып, күнге кептіретін. Осылай, кәдуілгі құм түйіршіктері күрделі өндеуден өткізілетін. Құм сағаттар әсіресе кемелерде көп қолданылатын. Өткені оған су сағатына қарағанда теңіз шайқалысы онша әсер етпейді. Және су сағаты температура әсерінен өзінің жабысқақтығын жойып, қателікті көбірек жібереді. Ал құм онда емес. Қысқасы сусымалы сағаттар уақытты әлдеқайда дәлірек көрсетеді. Кемелерде көбінесе дәл бір вахтаның уақытына сәйкес 4 сағаттық есептегіштер мен кеменің жылдамдығын анықтау үшін 30 секундтық құм сағаттар қолданылған. Құм сағаттардың ең басты кемшілігі ондағы уақытты есептеуге арналған аралықтың қысқа болуы. Ертеде Еуропада көп тараған сағаттар әдетте бір немесе жарты сағат жұмыс істеуге арналып жасалатын. 12 сағаттық өлшемдегі даналары өте сирек кездесетін. Ал механикалық уақыт өлшегіштер пайда болғаннан кейін, құм сағаттар мамонттар тәрізді жер бетінен жойылып кетуге тиісті сияқты еді. Бірақ олай болмады. Олар белсенді түрде сувенир әлемінде және кейде медициналық шаралар жүргізген кезде қолданылады. Сонымен қатар, құм сағаттарды компьютерлік бағдарламалардың шығу мерзімін көрсету үшін жиі қолданады. Бүгінде өмірде құм сағаттардың алуан түрлері кездеседі. Олардың сыртқы тұрпатына шыны ыдыстың нысаны ғана емес. Құмның да түсі әжептәуір әсер етеді. Бәрі де ерекше және көркем болып келеді. Мысалы, жасыл түсті құм сағат
агрессияға және стресске қарсы тұруға, ал сары түстісі тамаша демалуға мүмкіндік береді деп саналады. Уақытты өзін есептеген заттарға оң көзбен қарайтын тәрізді. Сондықтан құм сағаттар әлі де ұзақ жылдар өз позициясын бермес деп сенеміз. Заттар тарихы жаңа бағдарламасында кездескенше.